Жаңа қазір күн суыды, барлығының жылы киіне бастадық, әсіресе елорданың тұрғындары. Бұрындары анамыз бас киімді ки дегенде жоқ деп кететінбіз, қазір қымтанып, бас киімі де бар, шарф бар, орамалды да тағы боламыз. Сол себепті үй жағдайында осындай керемет бас киімдерді қалай тоқуға болады? Жылы бас киімдерді. Әрине. Соның барлығына бізге толыққанды айтып беретін қонағымыз келіп қалды. Шырым Жулаева тоқымашы. Шырым, қайырлы таң. Қайырлы таң. Келіңіз, төрлетіңіз. Төрлетіңіз. Ал сонымен мінекей елордалықтар қысқы киімдерін әзірден бастап шығарып алды. Қысқа дайынбыз. Негізі дәл осындай бас киімдерді үй жағдайында жасау мүмкін бе? Оңай ма? Қайырлы таң. Әрине, мен тоқымамен айналысқалы негізі бүгін қарасам 7 жылға толыпты. 7 жылдың ішінде әртүрлі енді Астананың ғана емес, тек қана Қазақстан бойынша көп адамға бас киім тоқып берген шығармын. Негізі неден басталды? Негізі келіншектер жүкті кезінде тоқи бастайды, кейбіреулері ерігіп бастайды. Декретке шығып, қызым 1 жасқа келген кезде осылай негізі жас кезімде көп тоқыдым тоқыманы. Анам үйреткен, соны есіме алып тоқи бастадым. Одан кейін Инстаграм желісі бойынша суретке түсіріп, заказ алып, сонымен әлі отырмысым мен. Арай бизнес болып кеткен сияқты. Жақсы, осындай бас киім неше тұрады сізде? Мынау негізі Ангорадан 13 мың теңге тұрады. 13 мың теңге. Өте жылы оның сапасына байланысты ғой, жүктің бағалары. Жалпы бағасын айтады, шығынын жаба ма? Қанша теңге кетеді материалын сатып алуға, инесіне, жібіне деген сияқты? Осындай бас киімге неше? Бір бас киімге, мысалы, мынау бас киім өте жылы 2 рет айналған, жібі көбірек кетеді, бұған бір 5 мында кетеді, 4-5 мын ақша жібіне кетеді. А неше уақытта тоқ бере аласыз? Бір тақия 4-5 сағатта. 4-5 сағатта? Күніне сонда 2 тақиядан тоқ есіңіз. Сөйтіп ақшасы санатты стамбат 7-14 деген тағады кенде. Мен мысалы тоқи алам ба үй жағдайында? Әрине. Тоқып... Егер бұрын тоқыған болсаңыз, есіңізге тез түседі. Негізі қараңыз. Техникасын, көрмектерінізде байқасын. Бұл, мысалы, оңқай солақай тоқылар. Қазір мен шапқаны бітіп соңына келдім. Бұл жерде тек қана оңқай. Мен тоқылдың ішіне кіргізіп, іліп алып шығарасыз. Бірақ дені білетін сияқты ғой, деп түрімді келтіріп алып. Жоқ, болған ыңғайыңды келтіру керек. Әрине. Ал енді ана себетте басқа да заттар бар секілді ме? Көрігің келіп тұр. Алайын ма? Жоқ па? Я өзіңіз көрсетсеңіз енді. Мынау басқаша стильдегі бас киім секілді. Басқаша, я. Бұл күзге көбінесе арналған не болса, жылы алматылықтар көбінесе осындай. Алматылық қалпақ, астаналық қалпақ деген бар ма? Астананың желіне суық жерлерге енді қалынырақ, жел өтпейтіндей. Шырын қан, мен сізге айтайыншы, менің бас киім таңдағанда мұндай бір үлкен мәселем бар. Басым үлкен, менің басым үлкен. Ылғи базарға барған кезде маған дәлгілетін размер табылмай қалады. Соған қарағанда сіздер бас киім тоққан кезде созылатын қылып жасайсыздар ба, әлде өзінің размерінің өлшемі бар ма? Нанша жүріп кетсе мұндай размер деген сияқты? Негізі заказ берген кезде мен басының размерін сұраймын. Размеріңіз қандай, кейбіреулер шапкасын кішкене үсіге қарай қойып кигенін ұнатады, кейбіреулер артқа, соған байланысты уже цветіне таңдап. Мен кішкене шатасқан сияқтымын, осыдан кейін не істеу керек? Мына қалпақтың тесігі пайда болды. Бір жерде жел аңқып тұрам екен деп. Сіз 2 рет алып жібердіңіз. Бір рет. Анан шығарылыңыз кеттің. Енді бұл нәрселерді көрдік. Бұларды енді сіз Инстаграм парақшасында жүргізіп жатырсыз ба? Қалай жарнамалайсыз? Негізі әлеуметтік желінің бір маңызы бар шығар осы жерде? Инстаграм парақшасы тек қана көп адамдар сұрайды, қалай сіз клиенттер табасыз. Тек қана Инстаграм. Жақсы-жақсы суретке түсіріп, қандай жіптен, қандай размер, қанша тұратын бәрін жазып. Негізі сарафанды радио деген бар ғой? Бір кісі сатып алады, одан кейін ол құрбысын айтады, сөйтіп-сөйтіп тақтап мен осылай көріп едім шапканы, тоқ пересіп құрбымнан деп. Ал марафон жүргізу ойыңызда болған жоқ ба? Өйткені қазір Инстаграмда бірнеше топты кісілерді жинап алады, видео сабақтар береді деген сияқты. Көп адам сұрайды, үйретіңіз, онлайн беріңіз, офлайн беріңіз деп. Бірақ қазір енді
кішкене қысылам бір жағынан, біреуге үйретудің өзі, негізі тоқман өзі мәдениеті бар деп мама айтады ғой. Соған байланысты негізі YouTube каналында өте көп видео, қазақша да, орысша да. Яғни жеке үйреніп алса болады десе қаламыз. Негізі егер адам еріншек болмаса, бас киімді кез келген тоқ ұялықтан қарашы, мен тоқып тастадым. Керемет, керемет. Бір тесікке саласың, екінші жіпті аласың, шарт басайтын. Болды. Міне қарапайым ғой дүниеге енді. Негізі мына бас киімді енді 13 мың емес, бір 17 мыңға сатыңыз. Диана тоқыды ғой. Сұрағым келгені, экранның ар жағында тұрған қыз келіншектер тура осындай кәсіп айналысып келетін шығар. Оларға қандай кеңес бересіз? Неден бастау керек? Енді көп жағдайда сұрап жатады, қалай осылай әдемі қылып тоқуға болады, мыналар петелер нелердің дүзу қылып тоқуға болады деп, бәрі опытпен. Көбірек тоқу керек, жақсы-жақсы жіптер алу керек. Италияның жіптері қазір өте көп, Турцияның да. Жақсы жіптен, жақсы құралдар алып, және көп қолды шынықтыру керек, және де осы тоқыма деген махаббат керек шығар енді. Өйткені отырып алып тоқу ол әргімнің қолынан келе береді деп ойламаймын. Оны атқан адамның тоқиды. Негізі осы сәтте айту керек, үлкен кісілер осы тоқымамен айналысса, Альцгеймермен ауырмайды екен. Тағы бір нәрсе сұрағым келіп отыр, кәсіби мақсатта білгің келгені, айттыңыз ғой бағана, осынша ақша тұрады деп. Бірақ қымбат жіп, арзан жіп деген болатын шығар сапасына қарай. Бағасын айтсаңыз, мынандай жіпте, мұндай мынанша теңге кетеді деген сияқты. Мынау қымбат жіп сияқты. Қымбат жіп. Бұл қымбат жіп, жылы соған байланысты қымбат. Қанша теңге? Негізі бұл жіпке 4-5 мың кетеді бір тақияға. Меринос бар. Мысалы, мынандай меринос, бұл мынандай пушистый емес. Меринос жібі, итальян жібі, бірақ бір 7-8 мыңға шапкаға тоқылады. Соған тоқыған несіне байланысты әр түрлі. Ең қымбат жіп қаншадан? Кашемир. Кашемир, ангора. Француз ангоралары бар, италия ангоралары өте кішкене бағалары қымбат. Оның мыңнан сама? Әрине. Ал ең арзаны қарапайым әйтеуір байпақып киіп алуға болады деген секілді. Мен тоқып бастағанда Турцияның жай жіптерінен бастадым. Оларда мысалы жартылай шерс бар, акрилы бар құрамында. Олардың бір матогы 700-800 теңге тұрады. Негізі бір шапканы тоқуға болады. Ішінде кішкене синтетикасы көбірек, бірақ та соған байланысты енді опыт үшін. Сен бітіріп қойдың ба? Иә, әңгіме айтамын деген үшін, соңын қалай аяқтаймыз? Қыздар, келіншектер, жұмыс жасаймын деген адамға барлығы да. Иә, айтпақшы, егер әжелеріңізде осындай шебер, түрлі-түрлі мәліметтер, түрлі-түрлі осындай бас киімдерді, байпақтар тоқи алатын болса, оларға Instagram парақшасын жүргізіп беріңіздер де, көмектесіп, бірігіп осындай компания ашып алыңыздар. Ердана, мен саған коллаборация жасаңыздар. Басыңа кигізім кеп тұрды. Шашымды құртып аламын ба? Маған кішкентай сияқты. Кішкентай ма? Иә, мен басыма сыймайды. Маған анау сияды, анау шарф па негізі? Мынау қазіргі кездегі өте моды болатқан капор дейді, капюшон сияқты. Прическаларын бұзайтын адамға жақсы негізі, өте жылы. Кейіп көрек па? Әкеліңіз кейіп көрек? Кейіп көрек па? Негізі қыздар кейет көбінесе енді. Қыздар кей ма? Жүрі кейбер, кейбер. Мамасының жақсы балалар болады ғой, тәртіпті. Рахмет көп-көп сізге, мен осыны отыра берем бөдем, мұнда бір жел аңқып тұрма деймін, құлағыма деймін. Диана көп сөйлеп кетті мен десе? Диана, үнімі есіме қалдым мен сен. Ал енді Шырын ханым сізге көп рахмет, сіздің осы сұхбатыңызға, мұна келген мастер-классыңызға.